Мінгенім жорға қазанат, қоржыным толы аманат. Өзің деп келдім ата жұрт, армысың туған жамағат. Еңселі биік ел болдың, тәңірден тиіп шапағат. Дүниеге қайта келгендей, бабамның көзін көргендей, өзімді қайта түлетіп, туылайын деп келдім. Ала көлді жағалап, Алатауды сағалап, Қабдеш, Жәркен, Несіпбек, Тұрсынғазы Рахыммен, еркесі Сәкен Тұрысбек, үйірін ерткен арландай, тағдыры тарпаң тарландай, іздерінен мен қалмай, табаным тиіп тасыңа, балқаштың жетіп басына жуынайын деп келдім. Бұйратта бұйрат белдермен, кешсем де мейлі сергелден, жүздесіп жылы жүздермен, есендесіп ерлермен, тұнығын ішіп тұмбаңның, жұпарын жұтып жусанның, жантая жатып жотаңда тынығайын деп келдім. Қуғыншы қуса табандап, қашқынсың десе табалап, пана іздеген торғайдай, әр бұтаңды паналап, қақпанға түскен арландай, тірсектен қаны сорғалап, орманды тоғай тауыңа тығылайын деп келдім. Бабамның төккен қаны бар, әжемнің тамған жасы бар. Аштықтан нәубет қырылып, әр жерде қалған басы бар. Белгісі бар дегеннің төбешік қорым тасы бар. Топырағыңды сүйіп, тәу етіп, жығылайын деп келдім. Қазақты қырып қотырған, 130 ұлтты сыйдырған, сығанда сіңген мекенге, сына боп мен де қағылып, қасыңнан күнде табылып, тимесе де босаған, болмаса орын босаған, сығылайын деп келдім. Саф алтындай салтыммен, қаймағы тәтті қалпыммен, ана тілдей бағалы, қазақи құнды нарқыммен, сәлем десіп қазақша, тіксінген тірі мәңгүртпен, көзіммен үнсіз тілдесіп, жұғысайын деп келдім. Елжір еткен көк тумен, еміренткен естіңмен, ордаңа тіккен сәлем деп, бауырыңда шауып бестіммен, өшкенімді жандырып, өлгенімді тірілтіп, елім айлап ескүнмен, еңірейін деп келдім. Ғұндардан қалған ғұрпыммен, сақтардан қалған салтыммен, әзілдесіп жарасып, жоқ жітікке қарасып, торқалы той өлімді атқарып бірге тарасып, қайғысыз қара суыңа семірейін деп келдім. Бұйыр маған бабама, бұйыр маған атама, ұрпағымды өрбітіп, кір түсірмей жағама, тумаса да туғандай, қамқор болған ағама, бермесе де ақ сүтін, мейірі қымбат анаға, ризамын ата жұрт. Керек болса шанаңа, керек болса арбаңа, жегілейін деп келдім. Топырағыңа құнарлы, көмілейін деп келдім. Бабамның өткен жыры боп, әжемнің бүккен сыры боп, аманатын орындап, жоғын жоқтар қазақтың, шын ақынның бірі боп, төгілейін деп келдім. Жыртысын жыртып қазақтың, сөгілейін деп келдім.